Şapağattın denekirliktin ikinci türü eşşefa el musbita. Yani Kur'an men sünnet ben ruhsat etilgen kuptalatın bekitilgen şapağat. Allah subhanahu ve taala onu özine katıstı bekitti. Әрі пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям шапағаттың бұл түрінің бар екендігін бекітті. Оның мағынасы, мәні неде? Сен шапағат сұрайсын, бірақ оны Аллах тағаладан ғана сұрайсын. Әрі уа Аллах, пайғамбарды саллаллаху алейхи вассалям мен үшін қиямет күні шапағатшы ет деп сұрайсың. Яғни сен пайғамбарға, уа пайғамбар, қиямет күні менің шапағатшым бол деп айтпайсың. Яғни шапағатты тек Аллаһтан сұрау керек. Уа Аллаһ, біздің пайғамбарымызды саллаллаху алейхи уассалям қиямет күні мен үшін шапағатшы ете көр. Және мені соның шапағатынан қиямет күні махрум қыла көрме. Аллах тағаланың құдіреті мен құзыретінде болған мәселелерде тек Аллах тағаладан ғана шапағат рұқсат етілген болуы үшін оның міндетті түрде үш шартқа сәйкес болуы керек. Бірінші шарты Аллах тағала рұқсат еткен болу керек. Немесе Аллах тағаланың кітабында немесе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сүннетінде бұған дәлел болуы керек. Бүгінгі күні пайғамбарға саллаллаху алейхи уассалам: «О пайғамбар, менің шапағатшым бол» деп айтып жатқан. Немесе әулиелерден «Біз үшін шапағатшы болыңдар» деп сұрап жатқан адамдарда Аллах тағаладан осынысына дәлел бар ма? Аллах өзінің қасиетті кітабында «Құллиллахи шафаату жамия» айт, шапағат толығымен Аллахтың иелігінде. Демек, бұл жердегі негіз және ереже ол Аллах рұқсат еткен, яғни Аллах дәлел келтірген нәрседе ғана шапағат болады. Яғни сондай шапағат қана шапағат болып саналады. Ал шапағаттың басқа түрлерінің барлығы түбегейлі түрде, яғни бір мағыналы түрде тыйым салынған. Өйткені шапағат тек Аллаһтың иелігінде, тек оның құзыретінде және тек оның рұқсатымен ғана болады. Сондықтан да адам, о пайғамбар, мен үшін шапағатшы бол деп айтып жатса, немесе, о Марьям, мен үшін дәнекер деп айтып жатса, онда бұндай адамға, ал сенде осылай деп айтуың үшін, осылай деп шапағат сұрауың үшін Аллаһтан рұқсат бар ма? Сенің істеп жатқан ісіңе Аллаһтан дәлел бар ма? Сенің сұрап жатқан нәрсең осылайша сұрауға болатынына Аллаһтан рұқсат етілгендігіне дәлел бар ма? Сенде бұған дәлел жоқ, және сенде бұған Аллаһтан рұқсат жоқ. Аллаһ тағала «Мән зәллази яшфау индаху илля би изни» оның алдында оның рұқсатынсыз кім шапағат ете алады дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям қиямет күні шапағат жасайды. Бірақ тек Аллаһ тағаланың рұқсат бергеннен кейін. Яғни оған Аллаһ тағала тарапынан осы шапағат жасауы үшін рұқсат берілгеннен кейін ғана шапағат жасайтын болады. Біз Аллаһ тағала қиямет күні бүкіл адамзат олардың алғашқы ұрпақтарынан соңғы ұрпақтарына дейін түгел жинайтынын,
Және олардың барлығы қиямет күнінің махшарында өте ыстық күннің астында тұратынын. Және сол күн адамдарға соншалықты жақындатылатын. Әр адамдар сол кезде терлеп, өздерінің теріне батып, қиямет күнін күтетін білеміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям сол кезде Аллаһтың алдына шапағат етеді. Ол өздігінше Аллаһқа барып шапағат етуін бастайды ма? Жоқ. Ол Аллаһтың аршының алдында сәждеге жығылады. Және Аллаһ Тағала оған уахи еткен дұғалар мен жалбарынады. Әрі Аллаһ Тағала оған тұр да басыңды көтер. Сұра және сенің сұрағаныңа жауап беріледі. Шапағат ет және сенің шапағатың қабыл етіледі деп айтпайынша сәждесінде қала береді. Демек, шапағаттың бірінші шарты бұл Аллаһ Тағаладан рұқсаттың болуы. Екінші шарты шапағат жасаушы, дәнекер болушы адамға Аллаһтың разылығы. Аллаһ Тағала пайғамбарға разы ма? Әрине разы. Ол салиқалы адамдарға разы ма? Иә. Ол періштелерге разы ма? Иә. Демек, олар Аллаһтың алдында қиямет күні оның рұқсатымен шапағат ететін болады. Аллаһ көп құдайшыл мүшриктермен және олардың путтарымен разы емес. Сондықтан да олар қиямет күні шапағат жасай алмайды. Шапағаттың үшінші шарты Аллаһтың кімге шапағат етілсе соларға разы болуы. Яғни шапағат жасалушыларға разы болуы. Аллаһ Тағала мүшриктерге разы ма? Әрине жоқ. Аллаһ тек муахид, бір құдайшылдарға ғана разы. Демек, мүшриктерге шапағат болмайды. Сондықтан да біз қайтыс болып кеткен мүшриктер және кәпірлер үшін уа Аллаһ оны кешіре көр. Уа Аллаһ оны рахымыңа бөлей көр деп айта алмаймыз. Неліктен? Өйткені Аллаһ оларға разы емес. Ал біздің дұғамыз бұл шын мәнісінде ол шапағат. Бұған Құранда «Ла яшфауна илля лиманир тада» деген. Олар тек Аллаһ оларға разы болғандарға ғана шапағат етет деген сөздер дәлел болады. Ал енді осы бүгінгі күндері адамдар жасап жатқан амалдарға қарайықшы. Олар әулиелерден мен үшін Аллаһтың алдында шапағатшы дәнекер бол деп сұрап жатыр. Міне осы жоғарыда аталған үш шарттың негізінде осындай істеуге болады ма? Яғни бұған Аллаһтың рұқсаты бар ма? Яғни Аллаһ Тағала қайтыс болған адамдардан сұрауға рұқсат берді ме? Әрине жоқ. Бұндай шапағат жасауға рұқсат ететін Құран мен сүннетте аяттар мен хадистер бар ма? Жоқ. Өлілерден сұрау бұл ширк. Аллаһ Тағала өзінен басқа әлде біреуден шапағат сұраушыларға разы емес. Сондықтан да бұндай шапағат жарамсыз, бұндай дәнекерлік жарамсыз. Ол тыйым салынған харам болады. Адам жаназа намазына келді. Және сол намазда үшінші тәкбірден кейін қайтыс болған мұсылман үшін дұға етіледі.
Сол адам үшінші тәкбірден кейін сол қайтыс болған мұсылман үшін дұға етуі, ол оның Аллах Тағаланың алдындағы ол үшін шапағат жасауы. Осы жағдайда шапағаттың барлық шарттары орындалды ма? Аллахтың рұқсаты бар ма? Иә, бар. Өйткені Аллах Тағала жаназа намазын оқуды және онда қайтыс болған мұсылман үшін дұға етуді бұйырды. Аллах Тағала шапағат жасап тұрған, дәнекер болып тұрған адамдарға разы ма? Иә, разы. Өйткені қайтыс болған мұсылман үшін муахидтер, яғни бір құдайшыл адамдар шапағат етіп жатыр. Және біз Аллах Тағала оларға разы деп үміт етеміз. Үшінші шарты, әлгі адамдар жаназадағы өзінің қайтыс болған бір құдайшыл мумин үшін дұға етіп жатыр. Ол муминге Аллах разы ма? Иә, ол Алла Тағала муминдерге разы деп үміт етеміз. Міне осы үш шарт орындалады. Демек, бұндай шапағат рұқсат етілген және бекітілген шапағат болып табылады. Осыдан жоғарыда шапағаттың әр бір шартына Құраннан түрлі аяттар, яғни дәлел келтірілген болатын. Қасиетті Құранда осы үш шарт түгелімен біріктірілген аят бар. Аллах Тағала былай дейді: وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِنْ بَعْدِ أَنْ يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. Әрі көктерде шапағаты еш нәрсемен көмектеспейтін қаншама періштелер бар. Тек Аллах өзінің рұқсатымен өзі қалайтын адамдарына және өзі разы болатын адамдарынан басқа деген аят. Демек, әш-шафаа әл-мұсбита, ол шапағаттың осы үш шарты орындалатын шапағат. Әрі барлық мәселелерде шапағатты тек Аллах Тағаланың өзінен ғана сұрау керек.